Заман талабына сай кәсіптің бірі пайдалы ас әзірлеп, есігіңіздің алдына дейін жеткізіп беретін орталық ашу. Елімізде алғашқылардың бірі болып осындай бизнес түрін ашқан кәсіпкер Аян Бірімжан салада ескеру керек бірнеше фактормен бөлісті. Аян Бірімжан, 24 жаста, пайдалы тағам әзірлейтін компания басшысы. Оқуға кеңес беретін кітаптары Игорь Рызовтың «Кремльдік келіссөздер мектебі» және Джим Коллинздің «Жақсыдан кереметке» кітабы. Қандай да бір кәсіпті бастамас бұрын екі факторды ескеру керек. Біріншісі, бизнес сіздің сүйіктісіңізге негізделуі тиіс. Екіншісі, кәсібіңіз қоғамдағы сұранысты қанағаттандыруы тиіс. Бұл кейіпкеріміз ұстанатын басты қағида. Осы саланы ұнаттым, сол себептен біз осы салада кәсіпті аштық. А екіншісі, ол мен тағы да қоғамда сондай проблеманы көрдім. Көбісі адамдар білмейді, қалай дұрыс тамақтану керек, біріншісі. Екіншісі, сондай сала негізінде, яғни кәсіп ретінде болмаған, ешкім білмеді. Адамдар әрбір кезде тек қана асханада немесе ресторанға, кафеге барған. Ал мына жерде енді кішкене басқа формат, сол себептен біз осы салада 2005 жылы ұйымды аштық. Бизнесте жүйе болмаса табыс көзінен, яғни тұтынушыдан айырылуыңыз әбден мүмкін. Нарықта және ғаламтор желісінде сіз оп-оңай қол жеткізе алатын мыңдаған дайын бизнес жүйесі бар. Кәсіп бастағанда ыңғайлысын таңдап алып, клиенттер сұранысын электронды есепке алып отыруға болады. Тағы да бізде әртүрлі өте көптеген CRM системалар бар, және сіз оны қолдана аласыз. Олар клиенттердің бүкіл базасын жүйеде ұстайды. Сол арқылы сен олардың қай мекен жайын біле аласың, олардың, мысалы, біздің жағдайда салмағын, қанша килограмм азайтын, сол жерде барлық нәрселерді жазасың, сонда сен белгілі бір жүйені құрасың, сол жүйе арқылы сен оған қажет нәрселерді айта аласың. Жақсы командасыз жоғары нәтижелерге қол жеткізу мүмкін емес. Бар жауапкершілікті өз мойныңызға алсаңыз, ауқымды дүниелерді жоспарлауға болатын уақытты ұсақ түйек мәселелерді шешуге жұмсайсыз. Демек, бизнесіңіздің өсуі екіталай. Білікті қызметкерлермен қатар дұрыс таңдалған құрал жабдық та табысыңызды еселей түседі. 1 миллион немесе 1,5 миллионға сен құрал жабдықтарды аласың. Содан кейін осы құрал жабдықтармен жұмыс істейсің. Бастапқы кезінде ең басты қателік ол, біз тоңазытқыш пен мұздатқышты өте аз алдық. Сол себептен біз көп азықты ала алмадық. Сол себептен менің ойымша осы көбірек қаражат бөліп алу керексіз. Аян Мырза айтқан кеңестерден уақытты бағалау керектігін түсінуге болатындай. Пайдалы тағам әзірлеп, халыққа ұсынатын орталық ашу үшін қаладағы жаттығу залдарымен тығыз байланыс орнату керектігін де білдік. Бастысы, мақсатыңыз айқын болса, келесі жасалатын қадамды анықтау қиындық туғызбайды, дейді кәсіпкер.